Атырауда карантин жарияланған екі күнде төтенше жағдай ережесіне бағынбаған 40 адамға қатысты әкімшілік шара қолданды. Әсіресе ауылдық жерлерде көпшілік орындардағы санитарлық сақтық шарасы сақтала бермейтіні байқалып тұр. Ал шындығында келгенде мұнайлы өңірде қатерлі дерттің беті әлі қайтқан жоқ десек те болады. 31 наурызға дейінгі дерекке қарағанда 13 науқас тіркеліп, олармен қарым-қатынаста болған 400-ге тарта адам анықталып отқанын айтып өтейік. Атыраудағы қазіргі ахуалды тілшіміз Арыстанбек Кенжеден сұрап білейік. Арыстанбек, армысыз, сөз кезек өзіңізде, жағдайды жалпы баяндап берсеңіз. Так, ассаламу алейкум, қазақ елі, қайырлы күн, Динара. Алдымен... Ассаламу алейкум, қазақ елі, қайырлы күн, Динара. Алдымен хабарымызды ресми бүгінгі жаңалықтар мәліметтермен бастайық. Атырауда бүгін тағы да 3 коронавирус індетін жұқтырған науқас тіркелді. Осылайша мұнайлы өңірдегі аурулар саны бүгін 16-ға жетті. Осыған байланысты жалпы облыс бойынша, қала бойынша тәртіп күшейтіліп, қазір барлық жерлерде осы күшейтілген жүйеде жұмыс істеп жатыр. Бүгінгі күнде қала аумағында 4 жерге Атырау, Астрахан, Атырау, Орал, Атырау индер және Атырау Дастор бағытындағы күре жолдарға бақылау бекеттері қойылған. Ол бекеттер 30 наурыздан бері жұмысқа кірісті. Олар қалаға сырттан келетін және шығатын жолаушылар мен көліктерді бақылайды. Ал қала ішіндегі жағдайға келсек, алғашқы күннің өзінде 40-тан астам түрлі заңсыздықтар тіркелген. Соның ішінде кешкілік мезгілде мейрамханаларға жиналу, болмаса көшеде бетпердесіз жүру, қала берді балаларды еркімен жіберу секілді жаңағыдай карантин талабын бұзушылықтар кездесіп отыр. Оларға әкімшілік шара қолданылып жатыр. Қазірдің өзінде 6 адам қамаққа алынған. Жалпы облыстағы жағдай жөніндегі облыстық жергілікті полиция қызметі басқармасының бастығы Әлібек Қайыровтан сұрап білейік. Әсіресе айтып кететін, қазір уақытта той жасау фактісі бойынша 22:00-ден кейін тойхананы ашып, құдалық той жасау және мына соңғы бізге анықталған жағдай санитарлық норманы бұзу. Мынау азық-түлік дүкендерінде бетпердесіз, маскасыз немесе перчаткасыз сауда жасаған азаматтар да қазіргі уақытта қамауға алынып, осындай бағыттағы жұмыстар атқарылып жатыр. Ертең, яғни 2 сәуірден бастап, Атырауда карантин шектеу шарасы толық күшіне енетін болады. Әзірге өзге өңірлерде жүрген тұрғындарға мекеніне жетіп алуға рұқсат беріліп отыр. Тағы бір айта кететін жағдай, Атырауда коронавирус ауруының өршуіне байланысты қала бойынша 11 ауру ошағы анықталып отыр. Оларды да полиция күзететін болады. Сондай-ақ бүгінгі күнге дейін анықталған 13 науқаспен түрлі жағдайда қарым-қатынаста болған 400-ге тарта адамды ортадан оқшауландырылып жатыр. Олар үшін жаңа салынған Береке шағым ауданындағы көпқабатты үйдің арнайы жабдықталды. Ол нысанда тәртіп сақшыларымен күзететін болады. Асылы әзірге мендегі бар жағдай осы, дегенмен де тәртіпке бағынған құл болмас деген осы ортақ келіп жатқан себебі көп болып атқару керек сияқты. Динара, әзірге мендегі жаңалықтар осы. Рахмет, Арыстанбек. Бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Арыстанбек Кенже.